Елдегі көлеңкелі экономиканың деңгейі 19%-ға жуықтайды. 2025 жылдың соңына дейін бұл көрсеткіш 14%-ға дейін төмендеу мүмкін. Қазір бұл бағыттағы жұмыстар қаржы секторында жүзеге асырылып жатыр. Бұл туралы үкімет басшысының орынбасары қаржы министрі Ерлан Жамаубаев өзінің сұхбатында мәлімдеді. Оның айтуынша, реформалардың басты мақсаты отандық экономиканың даму қарқынын арттыру. Қазір қоғамда ең көп талқыланып жатқан мәселе мобильді төлемдер, оны қалай жүргізу қажет. Мәселен, қолма-қол ақшамен мобильді аударым кезінде бір тауарға екі түрлі баға ұсынатын кәсіпкерлердің ісі заңсыздық болып саналады. Себебі мұндай жағдайда тұтынушының құқы бұзылады. Яғни әрбір тұтынушы өзіне ыңғайлы тәсілмен төлем жасауы тиіс. Қолма-қолсыз ақша кезінде банктік карталар мен немесе QR-кодтар қолданылады. Сондықтан да егер де кәсіпкерлер тек қана қолма-қол ақша талап ететін болса, бұл жерде тұтынушылардың құқығы бұзылады. Сондықтан да бұндай талаптар заңсыз деп есептеледі. Тауардың бағасы қолма-қолсыз да, қолма-қол мен ақшамен де бір баға болу керек. Бұндай жағдайлар орын алатын болса, бізде арнайы кол орталығы бар, 1414 нөмірімен хабарласуға болады, немесе жергілікті кірістер комитетінің органдарына шағымданса, біз ондай фактілер тексеріп, тиісті шаралар қабылдайтын боламыз. Декларация тапсырушылар дүние мүлкін түгел көрсетуі керек. Әсіресе шетелдік банктерде сақталған қаржымен жылжымайтын мүліктері жария етілуі тиіс. Мақсат көлеңкелі экономиканың үлесін азайту, азаматтардың кірістерін бақылаудың тиімді тетіктерін құрып, әділ салық салуды қамтамасыз ету. Егер бәрі ойдағыдай жүзеге асса, елдегі әлеуметтік ахуал жақсарып, сыбайлас жемқорлық деңгейі төмендейді, ал қазынаның бүйірі толады. Бізде шағын және орта бизнеспен айналысуға толық мүмкіндік бар. Бұл салық режимінің бірнеше түрі бар. Оған салықты жүктеме 1% мен 4%-тің аралығында, яғни өзіңіз көріп отырсыз, өте төмен деңгейде. Сондықтан да біз керісінше мынау көлеңкеде қалып отырған немесе кәсіпкерлік ісінде мобильді аударымдарды қолданып отырған азаматтарды осы заң аясында жұмыс істеуге шақырып отырмыз. Негізі жалпыға бірдей декларациялау 2021 жылдың қаңтарынан басталды. Бұл жүйе енгізілгеннен бері оны мемлекеттік қызметшілер екінші кезеңде квазимемлекеттік сектордың қызметкерлері тапсырды. Ал биылдан бастап ірі кәсіп иелері, жеке кәсіпкерлер, құрылтайшылар және олардың жұбайлары кірістері бойынша деректерін тапсыруға міндеттеліп отыр. Жалпы былтыр елде тіркелген 400-ден астам блогер 200 миллион теңгеден аса салық төлеген. Егер де олардың қызметі кәсіпкерлікпен байланысты болса, әрине олар салық төлеуі тиіс. Оған арнайы салық режимдері бар, 1%-тен 4%-ке дейінгі жүктеме. Егер де олардың жұмысы осы тікелей кәсіпкерлікпен байланысты болмаса, онда оларға ешқандай сұрақтар туындамайды және де салық төленбейді. Жеке тұлғалардың мобильді аударымдарына немесе жеке шоттарына ешқандай шектеу болмайды. Сұхбат барысында Ерлан Жамаубаев осы мәселеге де тоқталды. Тіпті туысыңыз жолға шықса немесе еміне қаражат жинауға жет болса, онда емін еркін төлем аударымдарын жасай беруге болады. Науқас сырқаттанған адамдарға қаражат жиналып жатады, немесе бір жарысқа баратын кезде қаражат жиналып жатады, жолға қаражат жиналып жатады. Ондай қаражаттар кәсіпкерлік жатпайды, сондықтан да біз ондай аударымдарды тексермейміз және одан салық өтелініп алынбайды. Егер де әрине ол критерий бойынша салық органдарының назарына ілінетін болса, әрине біз тиісті ақпаратты сұратамыз. Ол салық органдары көз жеткізгеннен кейін әрине ешқандай бұл фактілер бойынша сұрақтар туындамайды. Статистикаға сүйенсек, осыдан 3-4 жыл бұрын елдегі көлеңкелі экономиканың деңгейі 27% болған. Қазір ол 18,8%-ді құрайды. Енді 2025 жылдың соңына дейін көрсеткішті 14%-ке төмендету көзделіп отыр. Альмира Оразбай, 24 KZ.